Сәлеметсіңдер ме балалар? 2 сынып қазақ тілі пәні. 88 сабақ зат есім тақырыбы. Бұл сабақта балалар сөйлемнен зат есімдерді тауып, дерек көздерден қажетті мәліметті табуды үйренетін боламыз. 14 жаттығу тыйым сөздерді көшіріп жаз. Сол қолмен нанды үзбе. Түнде үй сыпырма. Зат есімдердің астын сыз, оларға сұрақ қой. Сол қолмен нанды үзбе. Нені үзбе? Нанды үзбе. Немен? Қолмен. Түнде үй сыпырма. Не сыпырма? Үй сыпырма. Мұнда балалар қолмен, нанды, үй сөздері зат есімдері. Осы сөздердің астын сызып қоямыз. 15 жаттығу сурет бойынша әңгіме құрастыр. Балалар суретте үлкендердің кішкентай баланы бесікке салып жатқаны бейнеленген. Сол бойынша мәтін құрастырып көрейік. Бүгін Жанардың үйінде бесік той болды. Кіші інісі Айсұлтанды бесікке салу рәсімі жасалды. Бесікке саларға шақырылған ауылдағы әйелдер шашуын, жол жоралғысын ала келді. Жанардың әжесі түбектің тесігінен балаларға тәтті үлестірді. Осыдан кейін баланы бесікке бөледі. Жиналған көпшілік кішкентай сәбиге бата беріп, ізгі тілектерін білдірді. Жанар мен ағасы Әлібек қызықтап қарап отырды. Бесікке салу рәсімі туралы энциклопедиядан қара немесе үлкендерден сұрап біліп ал. Балалар бесікке салу ертеден келе жатқан. Нәрестені алғаш бесікке бөлеу рәсімі. Баланы алғаш бесікке бөлеу үлгілі ұрпақ өсірген қадірменді әйелге тапсырылған. Балалар сендер де энциклопедиядан қарап немесе үлкендерден бесікке салу туралы сұрап білулеріңе болады. 16 жаттығу мәтінді оқы. Бесік қасиетті мүлік. Жаңа туған сәбиді бесікке бөлейді. Осы кезде бесік жыры айтылады. Кім не сұрағына жауап беретін сөздерді топтап жаз. Балалар кім деген сұрақ адамға қатысты қойылады неде? Ал не деген сұрақ заттар мен жануарларға қойылатын еді. Мұнда кім деген сұраққа жауап беретін сөз сәби. Ал не деген сұраққа жауап беретін сөздер бесік, мүлік, бесік жыры сөздері. 17 жаттығу өлеңді жаттап ал. Әлдей бөпешім, әлпеш дейін көкешім. Тербе дейін жата ғой, тәтті ұйқыға бата ғой. Зат есімдерді тауып, оларға сұрақ қой. Мұндағы зат есімдер кім, бөпешім, кім, көкешім, не, ұйқы. 18 жаттығу шығармашылық үзіліс. Пішіндер арқылы сөзді тауып оқы. Шыққан сөз туралы білетініңді айт. Балалар пішіндер мен оларға сәйкес әріптерді сәйкестендіріп қойғанда бесік жыры деген сөз шығады. Ал енді осы сөз туралы білетінімізді айтайық. Бесік жыры ананың балаға деген үлкен махаббатының жырымен өрілген көрінісі. Баланы тербетіп отырып айтылатын осынау керемет жырдың тәрбиелік, танымдық мағынасы зор. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сендерге барлық тапсырмалар түсінікті болды деген ойдамын. Балалар, егерде каналға тіркелмеген болсаңдар, осы видеоның төменгі жағындағы подписация батырмасын басып, каналға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңдар. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.